Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін өте оңай қатпарлы самса дайындайтын боламыз. Ыдысымызға 500 мл суымызды құямыз. Одан соң 1 чайная ложка тұзымызды салып, араластырамыз. Үстінен ұнымызды салып, жақсылап қамырымызды иелейміз. Оның белгілі бір мөлшері жоқ, қанша кетеді, сонша сала береміз. Қамырымыз бізде қатты болуы қажет емес, кішкене жұмсақтау қылып иелеп, пакетімізге салып, 15 минутта уақытқа тынғанша қалдырамыз. Енді қамырымызды алып, 3 бөлшекке бөлеміз. Әр бөлшегіне ұнды жақсылап сеуіп, қамырымызды қайтадан иелеп шығамыз. Одан соң тағы да 10 минуттай уақытқа қалдыратын боламыз. Қамырымыз дайын болғанша салмасын дайындаймыз. Бізге керегі 500 грамм фарш, 4 пиязымызды майдалап турап аламыз. Үстінен тұзымызды және де қара бұрышымызды, қалауымызша дәмдеушімізді қосамыз. Және де сүтімізді құйып, жақсылап араластырып, қамырымызды жайып алғанша фаршымызды қойып қоямыз. Қамырдың арасына жаққанға тұшытылған май қолданамын, немесе кәдімгі сары май, екеуінің біреуін қолданамыз. Ал енді қамырымызды алып, қолымызбен осылай бірнеше рет басып, жақсылап жайып аламыз. Қамырды қатты жұқа да емес, қалың да емес, орташа ғып жаямыз. Одан соң майымызды ерітіп, арасына барлық жеріне жеткізіп, жағып шығамыз. Ал енді осылай барлық жерін бірдей қылып кесіп шығамыз. Салмаларымызды саламыз. Осылай видеода көрсетілгендей ораймыз. Қатпарлы самса дайындаудың ең оңай әдісі секілді мен үшін. Сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде осылай дайындап көріңіз, өте оңай. Өкінбейсіз. Ал енді барлығын ыдысымызға салып, үстінен жұмыртқаның сарысын жағып шығамыз. Және де қалауымызша күнжіт себеміз. 180 градуста 20-30 минуттай қызарғанша ұстайтын боламыз. Біздің самсаларымыз дайын, өте керемет, қатпарлы болып шықты. Піскен кезде кішкене қаттылау болады, сондықтан үстінен ашық жауып, пакетке салып қойсаңыздар жұмсарады. Міне қарасаңыздар осындай, арасы өте қатпарлы, міндетті түрде жасап көріңіз, өкінбейсіз. Видео рецепті ұнап жатса, міндетті түрде каналыма тіркеліп қойыңыз.